Сәлеметсіздер ме, балалар? Дүниежүзі тарихы пәні бойынша жаңа сабағымызды бастаймыз. Сабақтың тақырыбы бірінші дүниежүзілік соғыстың негізгі шайқастары қандай? Бұл сабақта біз бірінші дүниежүзілік соғыс оқиғаларының барысы мен нәтижелеріне түсіндірме бере отырып, әскери ғылым мен техниканың және соғыс стратегияларының рөлін бағалаймыз. Оқу мақсатына сай бағалау критерийлері. Бірінші дүниежүзілік соғыс оқиғаларының барысы мен нәтижелеріне түсіндірме береді. Әскери ғылым мен техниканың және соғыс стратегиялардың рөлін бағалайды. Балалар, 1914-1918 жыл аралығында өткен бірінші дүниежүзілік соғыстың басталуы жайлы бейне материалға назар аударайық. 20-шы ғасырдың басында ірі Европалық елдердің арасындағы империалистік қайшылықтар соғыстың басталуына әкеп соқты. 1914-1918 жылдардағы бірінші дүниежүзілік соғыс сипаты жағынан империалистік басқыншылық екі жақтан да әділетсіз соғыс еді. Тек Сербия тарапынан ғана өз тәуелсіздігін қорғау жолындағы ұлт-азаттық күрес болды. Соғысқа дайындық барысында әрбір держава соғыстың стратегиялық және тактикалық жоспарын жасады. Германияның соғыс жоспары 15 жыл бойы әзірленді. Оның авторы генерал фон Шлиффен болды. Ол армияны орналастырудың негізгі бағыттарын белгіледі. Жоспар бойынша негізгі күштерді Францияға қарсы шоғырландыру, ал шығыста Ресейге қарсы шабуыл көзделді. 1914 жылы 28 маусымда Австро-Венгрия тағының мұрагері Франц Фердинандтың өлтірілуі бірінші дүниежүзілік соғыстың басталып кетуіне себепші болды. 1914 жылы тамызда неміс әскерлері әзірленген Шлиффен жоспары бойынша Бельгия арқылы Францияның жеріне баса көктеп кірді. Соғыстың алғашқы күндерінен бастап Европада екі майдан қалыптасты. Батыс майдан Бельгия мен Францияда, шығыс майдан Ресейге қарсы. Қысқа мерзім ішінде бельгиялық әскерлер кері шегінді. Францияның солтүстігіне апаратын жол ашылды. Неміс бөлімдері Парижден 40 шақырым қашықта тоқтап, қалада дүрбелең басталды. Француз үкіметі Астананы тастап, Борда қаласына көшірілді. Француз үкіметі Ресей үкіметінен көмек сұрады. Ресейдің екі әскери бөлімі Шығыс Пруссия аймағының басым бөлігін басып алды. Ал балалар, бірінші дүниежүзілік соғыстың басталуына қандай жағдайлар түрткі болды? Соғыстың негізгі шайқастарын атап көрсет. Сонымен біз 1914 жылғы әскери жорық Марна шайқасы туралы мағлұмат аламыз. Батыс майданда Марна өзенінде қарқынды шайқастар басталды. Марнадағы шайқас 2 миллионнан астам адам қатысқан ірі шайқастардың бірі еді. Бұл шайқас француздар үшін сәтті болды. Француздар германдықтарды алғаш жеңді. Немістер шегінуге мәжбүр болып, Францияны талқандау жоспары түбегейлі күйреді. 1914 жылы тамыздың соңында Жапония Германияға соғысын жариялап, Тынық мұхитында орналасқан Германия аралдары мен Қытайдағы отарларын басып алды. Теңіздегі соғыс неміс жағалауларының ағылшын флоты тарапынан қоршауға алынуына, сүңгуір қайықтар және крейсерлердің белсенді қимылдарына алып келді. Сөйтіп Антанта жағының басымдығын көрсетті. 1914 жылғы әскери шайқастар Германияның қауырт соғыс жоспарын күйретті. 1915 жылғы әскери жорықтарға тоқталайық. 1915 жылғы немістердің жаңа жоспары бойынша Ресейді соғыстан шығару мақсатымен шығыс майданға күштерді шоғырландырып, батыс майданда стратегиялық қорғанысқа көшуді қарастырды. 1915 жылы күзге қарай Австро-Венгрия мен Германияның қарулы күштері бүкіл Польшаны, Галицияны және Балтық елдерінің бір бөлігін жаулап алды. Ал батыста Ұлыбританияны тізе бүктіруге тырысты. Ақпан айында жаңа қару сүңгуір қайықтар мен суасты соғысы басталды. Олар Германияның көмегімен
Ұлыбританияға баратын барлық бұл кемелерін суға батырды. Англия оған қарсы күресудің жолдарын әзірледі. 1915 жылы 22 сәуірде Ипр қаласындағы шайқаста герман әскері соғыс тарихында алғаш рет химиялық қаруды қолданды. Балондардан хлор шығарылды. 15 мың адам газдан зардап шекті. Оның 5 мыңы өлді. Екі жақ әртүрлі газ тұмылдырықты ойлап тапты. Антанта елдері Германияның одақтасы Италияны өз тарапына тартып алды. Сөйтіп үштік одақ орнына төрттік одақ болып қайта құрылды. Оның құрамына Германия, Австро-Венгрия, Осман империясы, Болгария болды. Германия әскери шайқастардың нәтижесінде сәтсіздікке ұшырады. Балалар, енді біз 1916 жылғы әскери жорықтар туралы мағлұмат алайық. 1916 жылы ақпанда неміс әскерлері Парижге тікелей жол ашатын Верден қамалы бар француз әскерлері бекінген аймаққа ауқымды шабуылды бастады. Шайқас 1916 жылдың аяғына дейін созылды. Осы кезеңде 2 миллион адам қаза тапты, сондықтан бұл шайқас Верден қырғыны деп аталды. Неміс әскерінің Верденге жасаған шабуын әлсіретуге тырысқан ағылшын-француз басшылығы Сомма өзенінің бойында қарқынды шабуылдар жасады. Англия алғаш рет танкілерді қолданды. 1916 жылдың жазында Шығыс майданда орыс әскерлерінің шабуылы сәтті болды. Генерал Брусилов әскері Галициядағы майданды бұзып өтті. Брусилов шабуылы ағылшын-француз әскерлеріне Верден және Сомманы қорғап қалуға мүмкіндік жасады. Француздық Верден қамалы орыс әскерінің шабуылы арқасында өздерін қорғап қалды. Балалар, 1917 жылғы әскери жорықтар. Еуропа елдерінің экономикалық қиындықтары Америка құрама штаттарына әсер еткен жоқ. Соғысушы екі блокпен тиімді сауда-саттықты жүргізе келе, Америка құрама штаттарының монополиялық капиталы үлкен пайда түсірді. Германия үкіметі Антанта елдері порттарына келетін, кез келген кемелерге қарсы суасты соғысын жариялаған кезде, ақыш Германиямен дипломатиялық қарым-қатынастарын үзіп, 1917 жылы 6 сәуірде оған соғысын жариялады. Ақыш әскерінің 2 миллионнан астам жауынгерлері мен офицерлерінің Еуропа майдандарына қатысуы Антантаның әскери күшін арттырды. 1918 жылғы әскери жорықтар. Осылайша ақыштың әскери көмегіне сүйенген Англия мен Франция 1918 жылы тамызда Аррас маңында шабуылға шықты. Немістердің майдан шебін бұзып, 16 дивизиясын талқандап, стратегиялық басымдылық толықтай Антанта қолына көшті. Тамыз қыркүйек айларында одақтастар әскері адам және техникадағы артықшылықты қолдана отырып шабуылға шықты. Неміс әскерлерін Франция аумағынан толықтай шығарды. Германия және оның одақтастары жеңіске ұшырады. 1918 жылы қыркүйектен бастап, Болгария, Түркия, Австро-Венгрия бірінен соң бірі капитуляция жасады. 1918 жылы 11 қарашада Кампиен орманында Маршал Фоштың штабтық вагонында Германия өзінің жеңілгендігін мойындады. Барлық әскери қимылдар тоқтап, бірінші дүниежүзілік соғыс аяқталды. 1919-1920 жылдары Париж бітім конференциясында Версаль келісім шартында соғыстың қорытынды келісім шарттары жасалды. Сонымен, балалар, бірінші дүниежүзілік соғыстың салдары қандай болды? Бірінші дүниежүзілік соғыс ауқымы және әлеуметтік-экономикалық салдары бойынша адамзат қоғамы тарихында теңдесі болмады. Бұл соғысқа 1,5 миллиард халқы бар 38 мемлекет қатысты, екі тараптан 74 миллион адам соғысқа тартылды. Соғысушы елдер әскери техниканың жаңа түрлерін, танкілерді, ұшақтарды, радио байланысын, сүңгуір қайықтарды, химиялық қару, газ тұмылдырықтарды қолданды. Соғыстың нәтижесінде Еуропаның саяси картасы өзгерді. Жаңа мемлекеттер – Кеңестік Ресей, Польша, Австрия, Чехословакия, Венгрия, Финляндия, Литва,
Латвия, Эстония пайда болды. Ал енді балалар, бүгінгі сабағымыздан алған білімімізді қортындылау үшін тапсырмалар кезеңіне өтеміз. Бірінші тапсырма. Бірінші дүниежілік соғыстың негізгі шайқастарын сәйкестендіріңіз. Тапсырманы орындау барысында дескрипторларға назар аударайық. Яғни білім алушы, бірінші дүниежілік соғыс барысындағы негізгі шайқастарды атайды, талдайды. Ендігі кезекте дұрыс жауаппен салыстырып көрейік. Балалар, келер тапсырмаға назар аударайық. Керекті сөздерді пайдаланып, сөйлемдерді толықтырыңыз. Тапсырма орындауда дескрипторға назар аударайық. Яғни білім алушы, бірінші дүниежілік соғыс кезінде әскери техниканың соғыс стратегияларының рөлін бағалайды. Ал енді балалар, ендігі кезекте мына тапсырманы орындап көрелік. Тапсырма орындауда дескрипторларына назар аударамыз. Яғни білім алушы негізгі шайқастарды біледі. Басты оқиғалар мәтінімен сәйкестендіреді. Енді балалар дұрыс жауаппен салыстырып көрейік. Өзіндік жұмысыңды қорытындылауда төмендегі сұрақтарға жауап ізде. Бірінші дүниежілік соғыстың негізгі ірі шайқастарын талдаңыздар. Соғыстың антанта пайдасына өтуіне қандай соғыс стратегиялары әсер еткенін және рөлін бағалаңыздар. Бірінші дүниежілік соғысқа қорытынды жасаңыз. Осымен балалар, біздің сабағымыз аяқталды. Келер сабақта кездескенше сау болыңыздар.